Мәжіліс депутаттары қауіпсіздік кеңесінің отырысында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымындағы әріптестерінен көмек сұрағанын қолдап отыр. Бұл ең алдымен халқымыздың қауіпсіздігі мен еліміздің бірлігін сақтау үшін қажет. Жалпы халықтың қауіпсіздігі мемлекетіміздің біріктігін сақтап қалу үшін жалпы нақты сондай бір әрекет керек болып тұр. Сондықтан президентіміздің жаңа қабылдап жатқан шешімдерін қолдап, тез арада тәртіпті орнатып, халқымызды қауіп-қатерден сақтауды сұнамын, қолдаймын.